Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдодармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгінгі хабарды көретіндеріңіз. Бір күнде 12 дебат. Облыста праймеризге қатысушы үміткерлердің пікір сайысы басталды. Дода 42-тің 30-на дейін жалғасады. Қарекет қорынан шарапат. Талдықорғанда жалғыз бастанаға баспана берілді. Туған жердің топырағы бұйырды. Ұлы Отан соғысында қаза тапқан қос майдангердің мәйіті елге жетті. Нұр Отан партиясының республикалық қоғамдық кеңесінің отырысы өтті. Негізге тақырып сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимылға бағытталды. Бұл бойынша Ақмола мен Алматы облысында жүргізілген шаралар сарапқа салынды, талқыланды. Онлайн жиында облыс әкімі Амандық Ғаббасұлы арнайы баяндама жасады. Ол өңірде 2015-2025 жылдарға арналған сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияның жүйелі жүргізіліп жатқанын атап өтті. Жыл басынан жемқорлықты жою мен өңірдің дамуына ілгерілетуге байланысты 3000-нан аса ірі іс-шара ұйымдастырылыпты. Сондай-ақ биыл сыбайлас жемқорлықтың алдын алуға бағытталған 15-тен аса стратегиялық жоба іске асырылған. Олардың қатарында адал көмек, адал фарм, сапалы жол, жаңа формация басшысы сынды бағдарламалар бар. Жетісу адалдық алаңы жобасы шеңберінде дәріханалар мен қоймаларда дәрілік препараттардың бағасы мен болуына мониторинг жүргізілуде. Облыстың 765 мектебі мен 63 колледжінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет қалыптастыратын адал ұрпақ, саналы ұрпақ, ерікті мектеп клубтары жұмыс істейді. Алматы облысында цифрлы Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы аясында қызметтер саны еселеніп жатыр. Өңірде мемлекеттік қызметтің 83% электронды түрде жүзеге асуда. Жыл соңына дейін 90%-ке жеткізу жоспарда. Талдықорған мен өңірдің 9 аймағында сервистік әкімдіктер құрылды. Тағы жер ресурстарының электронды картасы да әзірленді. Яғни өңірдегі геоақпаратқа жүйелендірілді. Сондай-ақ мемлекет басшысының жолдауына сәйкес әділетті мемлекет азаматтардың мүддесін қорғау жолында да бірқатар шаралар атқарылды. На сегодняшний день облыс бойынша 240 учаскелік полицейлерге арнап үй салынды. Жұмыс орны мен тұрғын үйінің жақын орналасуына да жағдай жасалды. Бұл құқық қорғау қызметкерлерінің әлеуметтік жағдайын жақсартуға бағытталды. Егерде заңға қайшы әрекет жасаған жағдайда үйінен және қызметінен босатылады. Сондай-ақ дәрігерлер мен мұғалімдерді де баспанамен қамту және материалдық қолдау көрсету жайы облысымызда қарастырылған. Алматы облысында праймеризге қатысушы үміткерлер пікір сайысы басталды. Қатысушы 1108 азамат жеребе арқылы 178 топқа бөлінді. Енді олардың пікірі мен ой сана сайысы 42-тің 30-на дейін жалғасады. Сайлауалды бағдарламаларын таныстырып, өңірдің өзекті мәселелері жайында сөз қозғайды. Пікір додасы Facebook, Instagram әлеуметтік желілерінде тікелей көрсетілімде өтеді. Яғни партия филиалдарының парақшаларында 95 мыңға жуық оқырман көре алады. Жалпы бір күнде 12 дебат өткізу жоспарланып отыр. Ал праймеризге қатысушылардың үгіт-насихаттық кездесулері 3-ші қазанға дейін жалғасады. Үміткерлеріміздің арасында жаңағы пікір сайыс таласы өтіп жатыр. Әр кандидат, әр үміткер өзінің сайлауалды бағдарламасын партияластарға түсіндіріп, қандай қызметтер жасайды, қандай ұсыныстары болады, солардың шешуіне қандай жұмыстар жасайды деген сияқты осындай үміткерлер өзара пікір сайыс таластары жүріп жатыр. Мал табу қиын емес, көзін тапсаң. Райымбек ауданда жеке кәсіпкерлер қатары артып келеді. Жыл басынан еңбек бағдарламасымен 100-ге жуық тұрғын өз ісін бастаған. Бағашар Лескенұлы Нарынқол ауылының тұрғыны сүйікті кәсібімен 2 жылдан бері айналысып келеді. Биылғы жыл ол үшін аса сәтімен басталды. Мемлекет тарапынан қайтарымсыз несиенің барын естіген сәтте дереу құжат жинауға көшеді. Аудандағы жұмыспен қамту орталығынан бизнес жобаларды жасауды үйренді. Қаржылай қолдаудың арқасында қазір өзінің жеке шеберханасын ашып отыр. 5-5 мыңға микроскоп, вакуумный ламинатор алдым. Қазіргі таңда осылармен жұмыс істеп отырмын. Бұйырса, ары қарай тағы да аппараттар алып үлкейтсем бе деген ойдамын. Ауылдағы адамдар
бір сот кішін, сонау 300 километр, 400 километр қалаға барға, әркім көп адам жағдайда келе бермейді. Қасыма сотқыған емес, ноутбук, телевизор, басқа да заттар қоссам ба деген ойдам. Нарынқолдың тағы бір тұрғыны Сәбиғат Ахмет те мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көріп отыр. Оқуын бітірген соң туған жерге қызмет етуге келген еді. Алайда ұзақ уақыт екі қолға бір күрек таба алмай қиналды. Жас маманға жұмыспен қамту орталығы жолашар болып, аудандық әкімдікке жастар практикасымен жібереді. Ол жастар практикасында тәжірибесінде көп нәрсе үйреніп, өз біліктілігімді көрсетіп, енді Райымбек ауданы әкім аппаратының заң және мемлекеттік құқық бөліміне бас маман ретінде жұмысқа орналастым. Өз жұмысым өзіме ұнайды. Көп деген нәрселер үйрендім. Еңбек етемін деген шекара шебіндегі халыққа еңбек бағдарламасы мол мүмкіндік сыйлап келеді. Ауданда күн санап, істің көзін тауып, кәсіппен нәсіп тапқысы келетіндер қатары артқан. Дені мал, егін шаруашылығымен айналысуға ниеттілер. Бүгінге кәсіпкерліктің қырсырын 200-ге жуық адам меңгеріп шығыпты. Нәтижесінде 78-і қайтарымсыз грантқа ие болды. Бізге 1340 адам жұмыссыз есебінде тіркелген. Солардың ішінде жаңағы бірінші кәсіптік оқыту бойынша 50 адамға жолдама берілді. Қазіргі күнде Өтеген ауылындағы Іле аудандағы Прогресс колледжінде сол жерде білімдерін алып жатыр. Көбінше мал шаруашылығын дамытуға алып жатыр. Жаңағы 555 мың теңге оған келетіні енді екі бас мал, жем шөбі бар өздерінен қосатын. Кейбіреулері ұсақ мал алып жатыр. 20 қой, бір қошқарымен сондай-сондай жас семейлер алып жатыр. Айта кетсек, елімізде халықтың тұрмыс сапасын жақсартуға бағытталған еңбек бағдарламасы әлі жалғасып жатыр. Кез келген жұмыссыз жүрген азамат бастамаға қатыса алады. Ол үшін жергілікті жердегі жұмыспен қамту орталығына жүгінсе жеткілікті. Кейін мамандар қоғамдық жұмысқа жастар практикасымен немесе кәсіптік оқытуға жібереді. Кәмшат Мұхамеджан, Ержан Дүйсен, Жетісу арнасы, Райымбек ауданынан. Мемлекеттік қызметкерлердің абыройын арттыру, олардың халыққа сапалы қызмет көрсетуіне баса назар аударылады. Президент жолдауындағы бұл тапсырмалар Қапшағайда кеңінен түсіндірілді. Облыстық мемлекеттік қызмет істері департаменті мамандары актив жиынын өткізді. Басқосуда жергілікті сала өкілдерімен кездесіп, елде біртіндеп енгізілетін өзгерістер сөз болды. 2020-2021 жылы мемлекеттік қызметкерлер 15%-ға қысқарады. Нәтижесінде қалған кәсіби тәжірибелі мамандардың жалақысы көтерілмек. Енді ауылдық округ әкімдіктерін жергілікті тұрғындар сайлайтын болады. Қазір осыған сәйкес ережесі дайындалып жатқаны тілге тиек етілді. Мұнан бөлек осы сала өкілдер арасында сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтар мен күресті күшейту керектігі ескертті. Алдын алу шарасын көңіл бөліп, жиі пайдалы кездесу ұйымдастыру міндеттелді. КПС-тің сотрудниктары, қызметкерлері қаралып жатқан жаңағы азаматтардан келіп түскен жеке және заңды тұлғалардан өтініштердің қарау мерзімдері бұзылу бойынша біраз фактілерді облыс көлеміндегі 10 ақпараттап айтып кетті. Қуанышты мәселесі ол осы Қапшағай қаласында биылдыққа ондай мерзім бұзылған қаралған арыздар жоқ екен. Ол да өте пахвальна. Дегенмен де алдыңғы уақытта осындай мәселелерді болдырмау мәселесін жаңағы атап айтып өттік. Туған жердің топырағы бұйырды. Ұлы Отан соғысында қаза тапқан қос қазақ жауынгерінің сүйегі елге жеткізілді. Олар Жағыппар Қайларов пен Азхан Нұғыманов. Отан деп кеудесін оққа тосқан жауынгер Жағыппар Қайларов Ленинградтағы қанды қырғынға қатысқан. 1941 жылдың 42-гінде сол жақта қаза табады. Араға 80 жыл салып, батырдың мүрдесі жақындарына табысталып отыр. Майдангер 1920 жылы бұрынғы Семей қазіргі Шығыс Қазақстан облысында дүниеге келген. Сол жақта оқып ер жетіп, отан алдындағы борышын өтеуге аттаныпты. Алайда сұм соғыстың құрығына ілініп, жауынгер қайтпай қалады. Оның сүйегі қаңтарда Ресей Федерациясының Ленинград облысында табылады. Туыстарының елге алып келуіне мүмкіндік жасаған атамның аманаты қоғамдық бірлестігі. Іздегеннен кейін енді бұны қалай жеткізу керек, тоже ойластырдым, тоже интернеттен іздеп отырып, атамның аманаты дегеннен құрылтайшысы Әлия Сағынбекова деген кісінің несі бар деді. Сол кісінің телефонын алдым да сол кісіні звондадым. 75 жылдыққа деді, оған болмай қалды да. Міне 8 айдың қорытындысы бүгіннен көріп тұрса да, сол атамның аманаты үлкен еңбек жасады.
Майдангер Азыхан Нұғымановтың да мүрдесі елге жеткізілді. Алайда әзірге туыс жақындары табылмады. Сүйегі жерлеу шарасын өткізу үшін Біржан Сал ауданының әкімдігіне тапсырылды. Общественное объединение «Атамна Номанаты» создано в мае 2019 года. Біздің қоғамдық бірлестік «Атамның аманаты» 2019 жылдың мамыр айынан бастап жұмыс істеп келеді. Екінші дүниежүзілік соғыста із-түзсіз кеткен қазақ солдаттарын үздіксіз іздеумен айналысатын елдегі жалғыз ұйым. Жан жақта өкілдеріміз жұмыс жасайды. Елге қайтару үшін келіссөздер жасап жатырмыз. Қамшат Мұхамеджан, Жетісу телеарнасы. Грузияда доңыз тұмау өршіп барады, ал Америка өнертапқыштары пошта жүгін әуе арқылы жеткізетін құрылғы ойлап шығарды. Осы және өзге де әлем жаңалықтары келесі топтамада. АКШ-тың Amazon технологиялық компаниясы пошта жүгін әуе арқылы жеткізетін құрылғы ойлап тапты. Жаңа техника 24 шақырым жерге 2 келіге жететін пошта қорабын жеткізе алады. Әзірге бұл әдіс ешқандай елде қолданыста жоқ. Қазіргі таңда әлем елдері тың әдісті пайдаланып, сынақтан өткізу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Айта кетейік, жоба авторлары жобаны 2013 жылы ойлап тапқан. Ұлыбритания ғалымдары итбалықтарға ән айтуды үйретті. Зола, Дженнис және Гэндальф есіпті сүтқоректілер фильмде орындалатын әуендерді меңгеріп алған. Бастапқыда теңіз жануарлары дыбысты айтып жаттыққан. Артынша музыкаға бейімделіп, әндетуді бастаған. Ғалымдар мұны үлкен жетістік санап отыр, себебі итбалықтар жануарларға тән емес дыбыстарды үйреніп алған екен. Грузияда доңыз тұмауынан қаза тапқандар саны 17 адамға жетті. Олардың ішінде 10 айлық сәби де бар екен. Бұл туралы елдің денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Айтуларынша, көз жұмғандардың көбі аурулары асқынғанда ғана дәрігердің көмегіне жүгінген екен. Қазір жергілікті билік қауіпті дерттің бүкіл елге тарап кетпеу үшін барлық шараларды жүргізіп жатыр. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Мадина Несіпбек, Жетісу телеарнасы. 287 үй берілді. Бұл Харекет қорының 15 күнде 30 баспана жобасы аясында табыстаған баспанасы. Яғни ел аумағында халық қаражатынан жиналған сомаға күніне 2 үйден беріліп отыр. Осындай қуанышқа талғорғандық жалғыз бастана кенелді. Әсел Қамбарова жалғыз бастана, қосылу бар, кішісі мүгедек. Қаражат қысқан соң бір жарым жылдан бері Талдықорған маңындағы Бақтыбай ауылында пәтер жалдап тұруға мәжбүр болған. Қор еріктілері бұл отбасы туралы естіп, көмек көрсетуге шешім қабылдапты. Науқас баланы көтеріп қиналмасын деп, кіші ұлына ортопедиялық арбасында ала барды. Балаңызға Алла тағала шипасын берсін. Мына дүниені жаңағы Жетісу азаматтарын беделді бетке ұстар азаматтары бар, жомарт жандары бар, бәрі айтыр, қолдан келгенше патша көңіл қой. Көңілдеріңіз орынды болсын, өмір жасы ұзақ болсын баланың, жомарт жандар көп болсын деген келеді. Көп-көп рахмет сіздерге, бұндай сыйлық болады деп ойламадым. Күшті сыйлық болды бізге бұл. Бұл сыйлықтың басы ғана болды. Негізгі сыйды еріктілер тосынан жасауды жөн санаған. Дәрігерге қаратамыз деген сылтаумен қалаға келіп, бір бөлмелі пәтер кілтін табыс етті. Елімізге, жерімізге қорған болайық, бір болайық, ел болайық, жер болайық, өсейік, өнейік, ірі болайық, тірі болайық, достойный қазақ елінің бірі болайық. Енді осы сөзбен мына жаңағы пәтердің кілтін сізге табыстауға рұқсат етесіз. Сәуір айынан бергі жалпы өмірімдегі негізгі ұстаным осы мұқтаж жандарға көмектесу, қолдау. Осы мақсатта қазір өзімде мынау Нұр Отан партиясының праймеризіне депутатқа үміткер ретінде сайлауға қатысып жатырмын. Осы қоғамдық жұмыстарды шыны керек жаңа қала деңгейінде, облыс деңгейінде, әкімшіліктердің деңгейінде, республика деңгейінде осы мұқтаж жандардың мәселесін ары қарай көтеріп, солардың жаңағы баспаналы болу үшін негізгі мәселе осы өзіміздің жерлестерге мұқтаж жандарға көмектесу. Сондықтан бүгінгі баспана құтты болсын. Мұндай бақытқа кенелген Әсел Қамбарова қуаныштың көз жасына ерік берді. Ұлдарыма жақсы болды деп дән риза. Жалғыз басты ана, үйлі болуына себепші болған азаматтарға алғыстан басқа айтары жоқ. Баспаналы болам деп ойламадым. Шынымен де көп-көп рахмет, Алла разы болсын. Қазақ еліне разымын, разы болсын Алла, рахмет көп-көп. Баспана. Осы уақытқа дейін қиналып едім, әсіресе осы баламды
больницаға емдеріне апарғаныма, олымның сабағына барғаны өте қатты қиналатын біз ауылдан жеткенімізше. Көп-көп рахмет сіздерге. Алла разы болсын барлықтарыңызға, бүткіл халқыма. Бұл Талдықорған өңірі бойынша қор табыстаған 19-шы үй. Еріктілердің айтуынша өңірде осындай баспанаға шын мұқтаж әлі 20 отбасы бар. Халықтан қорға қаражат көп түссе, олар да үйлі болмақ дейді харекет мүшелері. Алмат Хамид, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Тіл шеберіатты облыстық жастар байқауының бас жүлдесі биыл талдықорғандық Қанат Жақсыбаевқа бұйырды. Онлайн режимде өткен сайыс тіл айлығы аясында ұйымдастырылған еді. Топ жарған жігіт Талдықорған қаласында номері 11-ші мектепте физика пәнінің мұғалімі. Аталған сайыстан республикалық жарысқа жолдама алған еді. Онда да екінші орынды еленіп 150 мың теңге жүлдеге ие болды. Үш тілді жетік меңгерген жерлесіміз байқаудың үш кезеңінде де өзінің білім біліктілігі мен сөз шеберлігін көрсете білген. Қатысушылармен бірге ел таным, сөз таным, ой таным атты сынақтардан өтіп, өзіне тағылымдық көп ой түйді. Жас маман енді дәл осындай байқауда өзі ұстаздық ететін мектеп қабырғасында түзуді жоспарлап отыр. Қаланың атын біріншіден, одан кейін облысының атын қорғау, ол үлкен абырой. Негізгі насихат бұл жерде жарысқа қатысу емес, ол жерде бір-бірімен таныстыру және де қазақ тілінің мәртебесін көтеру. Бұл деген жай ғана сөз ғана болып қалмау керек, әркім өзінің тілін құрметтеп қадірлеу керек. Сол үшін жасалған негізгі іс-шара бұл. Самбодан облыс құрама командасы Текеліде оқу жаттығу жиынын өткізіп жатыр. Жерлестеріміз тауда жалпы дене дайындығын өткізіп, спорт залда шеберлігін шыңдайды. Балуандардың басты мақсаты Мәскеуде жоспарланған әлем кубогінде топ жару халықаралық турнир жыл аяғында өтеді. Мәскеуде өтетін әлем кубогын еленуге басты үміткерлердің бірі Ділдәш Құрышбаева. Ол 68 келі салмақ дәрежесінде ел намысын қорғамақ. Азия ойындарының жеңімпазы, дүниежүзілік чемпионаттың бірнеше мәрте жүлдегері қазір бабына келіп қалған. Оң жан басына келетін әдістерді қайталап, бірқатар тәсілді жаттығуда жетілдіріп жатыр. Белгілі бір не бар, расписание. Бір күні тауға шығамыз, бір күні кросс, бір күні жаңағы зіл темірлермен арнайы жаттығулармен жұмыс жасаймыз, жылдамдыққа сондай выносливостьті арттыратын жаттығуларды жетілдіріп жатырмыз. 57 келі салмақта Ербол Ауылдухан әлем кубогіне қатысудан үмітті. Ербол үшін осы жыл табысты басталды. Ел біріншілігінде күміс медальға ие болса, халықаралық жарыста жеңімпаз атанды. Самбодан Азия чемпионы қазақ күресінде жақсы меңгерген. Ұлттық спорт түрі бойынша қорлық біріншілігінде топ жарды. Енді Мәскеу қаласынан әлем кубогын еленіп қайтсам дейді ол. Екеуін бірдей алып жүрміз. Қазақ күресінен де мына алдағы ноябрь айында Қазақстан республикасы чемпионаты болады деп белгіленді федерациядан. Осы бір-екі айдан кейін жаңағы чемпионат Қазақстан көрсем қазақ күресінен. Ол жерде жаңағы бірінші нөмірлер жаңағы әлем чемпионатына, Азия чемпионатына көрсетті. Одан кейінгі самбо күрес. Бұл қыста өткен Қазақстан біріншілігінде Алматы облысының спортшылары 3 алтын, 1 күміс және 2 қола медальді жеңіп алды. Одан соң корона індетке байланысты жарыстар тоқтап, балуандар үйлеріне жіберіліп, оқшау дайындалған еді. Қазір спортшыларды қайта жинаған аға бапкер шәкірттерінің бабынан таймағандығын айтады. Облыс құрамасын бірнеше топқа бөліп, кезегімен залда жаттықтырады. Бірінші жаттығуымыз июль айында 13 күнде Тау жетісінде дайындалдық. Енді қазіргі жаттығуымыз міне кілемде басталдық. Алғашқы декабрьге дейін дайын боламыз деп ойлаймыз. Жұмабаева Динара, Құрышбаева Ділдәш, Қуатай Арнұр, Алдухан Ербол міне планда. Осыларды қазір әлем кубогына қатысады. Самбо күресі шеберлерінің Текелідегі оқу жаттығу жиыны апта соңында аяқталады. Одан соң балуандар Шымкент қаласына аттанып, еліміздің ұлттық құрамасымен бірге дайындалатын болады. Жарқын Нұрланұлы, Мәди Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Текелі қаласынан. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпаратымыз осы болды. Келер күн қауышқанша аман сау болыңыздар.